Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін мен сіздерге керемет ақылды аспаз туралы әдебиеттің екінші бөлімінен күшті мәтін айтып беретін боламын. Мен бастамастан бұрын арнама жазылып лайк басуды ұмытып кетпеңіздер, иә? Ал ендеше кеттік. Ерседе бір аспаз болыпты. Аспаз және патша болған. Ол аспаз сол патшалықта ас мәзірлеп тамақ жасайды екен. Бір күні аспаз бұйырады. Бүгін қонақтар келеді. Сен соған ең керемет, ең қымбат, ең дәмді тамақты алып кел деп, оған кішкене ақша береді. Содан кейін аспаз өзінің патша берген ақшаға жеткен тілді алады. Ол тілге неше түрлі дәмдеуіштер қосады, қасына тағамдар қосып, оны дастарханға ұсынады. Оны барлық қонақтар бірден жейді. Ол өте дәмді. Содан кейін қонақтардың барлық таң қалады. Содан кейін патша айтады: сен мынаған тағы да заттар алып кеп бер дейді. Содан кейін барып алып келеді. Содан кейін тағы да тіл алып келеді. Тілді ұсынады. Ол тілді жеп қояды қонақтар. Сонда қонақтар патшаға айтады: бізде сонда бір тамақ жібереміз бе дейді. Содан кейін аспазды қасына шақырып алып патша айтады: неге сен осылайынан бір тамақты алып келе бересің дейді. Сонда ақылды аспаз айтады былай: тіл деген біздің аузымыздан көптеген жақсы нәрсені шығарады. Тіл деген патшаны таққа отырғызады. Тіл деген екі адамды келістіреді деп осылай айтады екен. Сонда бүкіл қонақтар таң қалады. Патша да, бүкіл қонақ таң қалып қалады. Ойлаңыздаршы достар, бүкіл таң қалып қалады. Ал достар, сіздерге сұрақ қоямын. Ал бұл мәтіннің, бұл ертегінің жалғасы қалай деп ойлайсыздар? Бұл ертегінің жалғасын білмесеңіздер, әдебиеттің екінші бөлімін ашып қарасаңыздар болады. Ал ендеше всем пока-пока. Айтпақшы, арнама жазылдың ба?